Европа және Орталық Азия елдері жаңа экономикалық саясатқа бейімделуі қажет. Бүгінгі таңда мұнай экспорттаушы мемлекеттерде валютаның құнсыздануы жұмыс орындарының қысқаруы сынды жағымсыз жағдайлар күн тәртібіндегі өзекті мәселеге айналды. Еуропа және Орталық Азия елдерінің экономикасы жөніндегі баяндама бүгін Орталық коммуникациялар брифингінде таныстырылды. Экономикалық зерттеулер институтының басшысы Мақсат Мұқанов Қазақстанның да жаңа нарықтық жағдайларды дұрыс қабылдауы қажет екенін айтады. Зерттеулер институты өкілі келтірген мәлімет Сенсек соңғы 10 жылда экономикалық өсім өндіруші салалардың даму қарқынымен байланысты болды. Бүгінгі күні әлемдегі жағдай мүлде басқа. Сарапшының пайымынша биржалық тауарлардың соның ішінде қара алтын құнының төмендеуі шикізат тәуелділігінен арылу қажеттігін аңғартады. Бүгінгі қалыптасып отырған жағдай экономикалық саясатқа жүйелі көзқараспен қарауды талап етеді. Бұл жағдайда жекелеген шаралар, яғни бюджеттік саясат, валюталық саясат қана емес, барлық шаралардың кешенді жоспары қажет. Елімізде алғашқы қадамдар бар. Бұл нұрлы жол бағдарламасы. Өндіруші секторлардан бөлек салаларды дамытуға қолайлы жағдайлар қолға алынуда.